Шығыс Қазақстандағы Қарауыл ауылында республикалық ауыл шаруашылық жәрмеңкесі өтті. Биыл екінші жыл қатарынан ұйымдастырылған жәрмеңкеге еліміздің әр облысынан бөлек Қытай, Моңғолия, Біріккен араб әмірлігінен де өкілдер келді. Ауқымды шарада шығыс өңірдің асыл тұқымды мал өсіретін шаруашылықтары төрт түлік түрлерін таныстырып, келушілермен келісім шарт жасасты. Шыңғыстау жәрмеңкесі бір жарым ғасыр бұрын Қарқаралыда бастау алған атақты қоянды жәрмеңкесінің жаңғырған түрі. Заманында Қазақ даласында қоянды арқылы Сібір, Орта Азия, Батыс Қытаймен экономикалық байланыс жанданған Шыңғыстаудағы шара да соны көздейді. Риск Азам Біріккен араб әмірлігіндегі Эмират Фьючер компаниясының өкілі. Шараға келген мейман жергілікті әкімшілікпен мал шаруашылығын дамыту жөніндегі меморандумға қол қойды. Біз осы өңірде мал бордақылау алаңдары мен мал фермаларын салуды жоспарлаудамыз. Ет сапасын жоғарылатып, экспортты дамытуға үлес қосу ойымызда бар. Ол үшін мұнда мүмкіндік көп. Жәрмеңкеге мүмкіндігін паш етіп келгендердің бірі Қара Ертіс шаруа қожалығы. Жеңісбек Кәрібаев 17 жылдан бері Зайсан ауданында асыл тұқымды байыз қойын бағып келеді. Қойдың бұл түрі қысқа төзімді, жүні киіз бен кілем өндірісінде сұранысқа ие. Оған қоса Орынбордың ангур ешкісін өсіріп, ресеймен байланыс орнатқан. Жәрмеңкеге жетістігінен өзгелер де сабақ алсын деген мақсатпен келген. Әрбір келген адам өзінің бір жылдеткен жаңалығына келеді, жетістігіне келеді. Жоқ адам содан үйренеді. Осы мал шаруашылығының арғарай өсіп дамуына бұл жәрмеңкенің өте маңызды. Шыңғыстау жәрмеңкесінде 100-ден астам асыл тұқымды мал өсіретін шаруа қожалықтарынан әкелінген төрт түлік көрмеге қойылды. Түрлі ауыл шаруашылық техникалары таныстырылды. Ғалымдар мал шаруашылығын дамытудағы жаңалықтарын жария етті. Бүгін бір күннің ішінде 20 мың қойға қол қойып контракт жасады. Соның ішінде рағара бар, жылқы бар. Ең нәтижесі сода деп ойлатын. Біз мал шаруашылығының өнімін ары қарай өткізуге үлкен жол аштық. Биыл шығыс Қазақстанда мал шаруашылығын дамытуға республикалық және облыстық бюджеттен 6 миллиард теңгеден астам қаржы бөлініп игерілген. Өңір еліміз бойынша сүт дайындаудан бірінші, ет өндірісінде екінші орында тұр. Ержан Жақып, Серік Нұртазинов, Қазақстан ұлттық арнасы, шығыс Қазақстан.